Денсаулық, қорғау, халыққа қызмет көрсету. Осы үш салада сыбайлас жемқорлық тәуекелі жоғары. Бұл статистиканы Аманат партиясының бірлік филиалы келтіріп отыр. Өз зерттеуінде мамандар жемқорлық фактілері көп кездесетін өңірлерді де анықтаған. Ал Шымкент қаласы республикалық маңызы бар болғандықтан осы тізім келінген. Енді партия Даму Қазақстанды қауымдастығымен бірлескен ауқымды жұмысқа кірісті. Сыбайлас жемқорлық фактілері жиі тіркелетін саланың бірі құқық қорғау қызметі. Тәртіп сақшыларынан осы істе жөн-жосықсыз күдіктенетіндер де жетеді. Аманат партиясының бірлік астаналық филиалы, Даму Қазақстанды қауымдастығы қоғамдық ұйымының өкілдері Шымкент қалалық полиция полкінде шеберлік сағатын өткізді. Қоғамда көп кездесетін жайттар талқылап 1424 кері байланыс нөмірі туралы да түсіндірді. Әрбір азаматтың, әрбір қызметкердің мынау сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетін қалыптасуы, пара алма, пара берме деген принциптерді бойына жетілдіру, парасаттылық, сенім деген қағидаттарын бойына сіңдіру. Және жалпы әрбір органда қызмет жасайтын азаматтардың адал, әділ қызмет атқаруын, сосын әрбір мекемеде орын алған мәселелерді міндеттерді талқылау, оларда қабылдап алу, ертеңгі күні 5 өңірде өткізген негізгі кездесулердің қорытындысы есеп ретінде біз ақпарат дайындаймыз. Осында өңірлерден мынандай ұсыныстар түсті. Сыбайлас жемқорлықпен күрестің мынандай тәсілдерді ұсынды. Денсаулық, құқық қорғау, халыққа қызмет көрсету саласы мамандар мен делегаттардың кездесуі биыл алғаш рет өтіп отыр. Қазақстанның жемқорлықтан көш бастап тұрған екі өңірі. Нақтырағы Атырау және Алматы облыстары сондай-ақ республикалық маңызы бар үш қалада жоспарланған жиын енді жылда жалғасатын болады. 5 өңір дегенде бұл үш негізгі қала, республикалық маңызы бар және Атырау мен Алматы облысы енді арнайы сараптамалық мониторингтің негізінде сол коррупциялық рискілер жоғары өңірлер ретінде бекітіп берді. Және мына үш негізгі мекеме осы бұларда коррупциялық рискілер өте жоғары органдар есеп ретінде біз соны кездесулер өткізіп отырмыз. Делегаттардың айтуынша, әрбір мекемеде болған коррупция оқиғалары талқыланып, жұмыстарға мониторинг жүргізіледі. Зерделеуден соң ел астанасында жалпы жоба қорытындыланатын болады. Айта кетейік, былтыр партия спикерлері онлайн режимде еліміздің орта арнаулы оқу орындарының студенттерімен сыбайлас жемқорлыққа қатысты кездесу өткізген. Лаура Сарман, Үркен Жалбиев, Лола Разметова. Жаңалықтар.